Енді қараңыздар, энергия дегеніміз не? Бұл енді қазақша тілмен айтқанда күш қуатты энергия, иә? Оның да бірнеше түрі болады, көп түрі болады. Қазіргі таңда көп адамдардың энергия тапшы. Бірінші ол уақыт тапшы, иә? Екіншісі бұл энергия тапшы. Осы екі нәрсе қазіргі таңда енді көбі біздің қазіргі заманның адамдарының көп жетпейтін нәрсе осы. Енді уақытты байқаған болсаңыздар, қатты жоспарлап қойсаңызда не болады? Уақыт үлгермей жатасыз. Баланы садикке апару керек, ананы мектепке үлгеру керек, жұмысқа бару керек, кешкі тамақ істеу керек, анау бәленшемен кездесу керек, презентациялар керек. Яғни уақытыңыз бірақ жұлмаланып кетеді. Уақыт, бір грамм уақыт жоқ. Яғни менде уақыт жоқ деген возражение жоқ екенін білесіздер. Ол өтірік возражение, нереальный возражение дейміз, иә? Уақыт барлықтарымызға бірдей, мұны мен қайталап айта беремін, иә? Барлығымызға бірдей Алла тағала 24 сағатты толыққанды күнделікті береді сізге. Күнделікті. Сізге де, маған да, бәрімізге. 1 секундқа артық, 1 секундқа кем бермейді. Бәрімізде бірдей сол 24 сағат бір күнде. Сондықтан да менде уақыт жоқ деп айта бермеңіздер. Жоқ десеңіз жоқ болып кете бересіз. Бәрі жоқ болып кетеді. Сондықтан да уақыт жоқ деген сөзге біз білеміз, иә, өткен сабақтарда естеріңізде болса, жоқ деген сөз негізі табу ретінде өзіңізге тыйым салынатын сөздердің бірі. Жоқ деп айтуға болмайды. Уақыт бар. Сіз уақытыңызды басқара алмай отырсыз. Уақытыңызды дұрыс, иә, бөлістірмей отырсыз. Уақытыңызды тиімсіз қолданасыз да, сондықтан да көп нәрсені үлгермей жатасыз. Жоспарламайсыз. Жоспарлаған нәрсеңізді уақытымен істемейсіз дегенде, иә. Сол себепті уақыт жетпейтін сияқты болады. Ол үшін бізде естеріңізде болса, time management, уақытты басқару деген бір ұғым бар. Сонымен біз не істеп келе жатырмыз? Соны үйретіп келе жатырмыз жайлап. Яғни, бір апталық жоспар, бір күндік жоспар, бір айлық, жарты жылдық, бір жылдық деген жоспар құрмасаңыздар, сіз құрмасаңыз басқа біреудің жоспары болып кетесіз. Соны айтайын. Мен өткен сабақтарда айттым ғой. Егер сіздің бір күнге, 2 күнге, бір аптаға жоспарыңыз болмаса, яғни мысалы осы сенбі күні қайда баратыңызды, сенбіде сағат 3-те не болатыңызды қазір білмесеңіз, бүгін білмесеңіз, біреудің жоспары болып кетесіз. Сіз өз өміріңізге жауапкершілік алып, бұл менің өмірім, мен өзім басқаруым керек, мен өзім жоспарлауым керек демесеңіз, басқа біреудің жоспарына кіріп кетесіз. Басқа біреудің жоспарына кіресіз. Басқа біреудің жоспарына кірдіңіз ба, басқа біреудің арманын орындауға кірісесіз. Өз арманыңыз емес, басқа біреудің арманы. Мен жиі естіп жатам, иә. Бүгін бізде анау бар екен ғой. Мен мысалы бір лидерларға сұрап жатам, мысалы, өкінішке орай сондай болып жатыр, иә. Бір 2 апта, 3 апта бұрын жоспарланып қойған нәрсені келісеміз, айтамыз. Уақыт жақындаған кезде ол кісі басқа жоспарлармен кетіп қалады. Срывает, орысша айтқанда. Бұл срыв қайдан пайда болады? Бұл кісі келісілген нәрсені орындамайды, сөзінде тұрмайды. Оны қоя беріңіз, ол келіскен нәрсені өз өміріне жоспар құрмаған. Жоспарламаған деген сөз. Жоспарламаған деген сөз. Енді ондай адамдар мені или басқа адамды алдап кеттім, әйтеуір қашып кеттім, жауапкершілік алған жоқпын деп ойлайды. Негізінде ол мен емес, басқа біреуді емес, өзін алдады. Ол неме тағы, жауапкершіліктен қашқаннан өміріндегі жауапкершілік кемген жоқ, арта түсті. Көрдіңіздер ме? Сол себепті құрметті партнерлар, тайм менеджментті жақсы үйреніңіз. Уақытты жоспарлауды біліңіз. Онсыз бизнесіңіз, дамуыңыз екі талай. Ол қиын оны дамыту. Шаршап қаласыз.
уақыт жетпейді. Bir жағынан қараңызшы, семьяңыз бар, бала шағаңыз бар, күнделікті тұрмыстық өміріңіз бар, иә. Bir той домалағыңыз бар, туыстарыңыз бар, жолдастарыңыз бар, оған да уақыт бөлу керек. Бизнес бар, оған да уақыт бөлу керек. Денсаулық бар, оған да уақыт бөлу керек. Демалыс деген нәрсе бар, оған да уақыт бөлу керек. Енді қалай жасаймыз оны? Қалай бәріне үлгереміз? Сондай сұраққа өз-өзіңізге жауап беріңізші. Қалай ол сұраққа жауап бересіз? Жауап бере алмасаңыз, қиналып қаласыз, үлгермейсіз. Мен тайм менеджментті үйреніп, тайм менеджменттің де бір дәрежесі бар, құрметті партнерлар. Сіз бәрін жоспарлап қоясыз, бәрі әдемі болады, бірақ мен әрдайым айтамын ғой, тайм менеджмент, яғни уақытты басқара білу, көп жұмыс істеу үшін емес, өзіңізге кішкене бос уақыт таба білу үшін, яғни жаңа айтқандағымдай туысқандарыңызға, өзіңізге, денсаулығыңызға, және жұмысыңызға уақытты бөліп, сіз өзіңізге уақыт босатуыңыз керексіз. То есть, выкроить себе свободное время. Осындай нәрсе болу керек. Тайм менеджменттің ең бірінші мақсаты бос уақытты өзіңізге табу. Өйткені сіз қазір тайм менеджментпен жұмыс істей бастаңыз, мен оны көп өттім да ондайдан. Жұмыс бітпейді. Анда үлгеру керек, мында үлгеру керек, анда бару керек. Бітпейді. Сонда өзіңізге сұрақ қоя бастайсыз. Өзіме қашан уақыт, мен қашан демаламын, мен қашан анда барам деген сияқты сондай сұрақ туындайды. Сол себептен мен айтатын сол ғой, құрметті партнерлар, уақыт басқаруды бірінші өзіңізге демалыс уақытын жоспарлаудан бастаңыздар. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз негізі тайм менеджмент емес, энерджи менеджмент, яғни энергияны, күш-қуатты басқара білу. Бұл енді одан да жоғары, тайм менеджментті жоғары бір деңгей. Өйткені тайм менеджментті прям уақытымен сақылдатып қойсаңыз да, ертең күш-қуатыңыз азая бастайды. Өйткені айтқандағымдай, бірінші уақыт жоспарлауды білмесеңіз, ол қиналып қаласыз. Енді қараңыз, біздің жаңа айтқандағымдай уақыт пен энергияны Алла Тағала бізге бәрімізге күнде бір мөлшерде бәрімізге бірдей береді. Оны нақ біліңіз. Мысалы, бәрімізде 24 сағат қой. Кім айта алады, менде күнде 23 сағат, 1 сағатқа кем деп айта алмайды. Не болмаса, 15 минутқа менде артық күніне демейсіз. Барымызға бірдей Алла Тағала бір уақыт береді. Тура сол сияқты энергия да солай, құрметті партнерлар. Оны енді қазіргі таңда бізде бір мөлшер жоқ, өлшейтін, 24 сағат дейтіндей бір мөлшер жоқ. Бірақ бұған кәміл сеніңіздер, Алла Тағала таң атады ғой, күн басталды ма, сізге энергияңызды қалай маған берді, тура солай сізге де береді. Бірдей. Бірақ байқасаңыздар, кейбір адамдар таңертең тұрады, шаршап тұрады ғой, қалжырап, уже күш жоқ, жұмыс істеуге ешқандай ынта жоқ, желание жоқ, түк жоқ, шаршап, шалдығып тұрамыз. Кейбіреулер наоборот. Ол енді кішкене физиологияға байланысты нәрсе. Бұл жерде енді қараңыздар, сіздің энергияңызды басқара білу үшін, жаңа айттық қой, уақыт бірдей берді, энергия бірдей берілді. Уақытты басқаруды біз үйреніп келе жатырмыз, не істейміз, жоспар құрамыз, бір күнге, бір аптаға дедік қой. Енді энергиямызды қалай басқарамыз? Управление энергией қалай жасаймыз? Ол үшін, құрметті партнерлар, уақыт басқарудан энергия басқарудың бір үлкен бір айырмашылығы бар. Ол қандай? Мысалы, уақытта сіз бір жоспармен келе жатқан болсаңыз, линейный дейді, ол линейный. Ал энергия басқаруда цикличность керек. Цикличность деген бұл қайталану, қайталану процесі. Не деген сөз ол? Мысалы, қараңыз, сіз жоспарда, сіз, мысалы, осы аптада, аламандығын берсе, біз 22-сі күні Алматыға барамыз. Офисіміздің ашылуы, Явер мырза болады,
Марал ханым, мен барам, ол жерде презентация өткіземіз, иә. Бұны біз не істедік? Өткен аптада жоспарладық, иә. Енді қараңыз, энергия басқарудың бір ерекшелігі, сіз энергия басқаруды бір жоспар ретінде емес, оны бір әдет ретінде қалыптастыруыңыз керексіз. Көрдіңіздер ме? Бұл жердегі мақсат энергияны сақтап қалу, тиімді қолдану жоспар. Егер сізде уақыт мәселесінде, мысалы 24 сағатыңыз бар ғой, соның ішіне 9 сағаты жұмысқа бөлсеңіз, мысалы, бизнесқа, сол 9 сағатын мен қалай тиімді өткіземін деп жоспарлайсыз. Кездесу, обучение, презентация, бәлен түген дейсіз да, не істейсіз, өзіңіз бір жоспарлап қойсыз. Ол линейно. Ол таусыла ма, бітті. Ал энергия басқаруда сіз оны алдын ала басқара алмайсыз, бірақ сіз не істейсіз, қайталайсыз. Ал энергияны тиімді қолданудың ең бірінші өте маңызды нәрсе, энергияңызды көтеретін дұрыс әдеттерді қайталап істей беру күнде. Міне осылай басқарылады энергия. Күш-қуат солай басқарылады. Яғни, енді келейік, энергияны көтеретін не бар? Мысалы, басынан бастайықшы, мысалы, таң атты, күн басталды, Алла тағала сізге энергия берді. Айтайықшы, мысалы, 100 мысалы, килограмм дейікші, енді жарайды. Сөйтіп, сондай мөлшермен, 100 киловатт дейікші, жарайды. Әзіл ретінде болсын, 100 киловатт энергия барлығымызға бірдей беріледі. Былай қарасаңыз, кешкі 9-ға дейін шаршап қаламыз. Кейбіреулер оған жетпей шаршап жатады. Кейбіреулер күннің 12-де басталады. Әртүрлі болады. Енді біздің мақсатымыз 100 киловатт энергия келген кезде, өкінішке орай біз не істейміз? Кейбір жаман әдеттеріміз бар. Сол жаман әдеттеріміз сол энергияны не істейді? Сарп етеді, далаға кетеді. Мысал ретінде берейін. Мысал ретінде. Мысалы, таң атты, сіз үйіңізде не істедіңіз? Свет қостыңыз, лампочкалар жанды, жарықты қостыңыз. Үйіңіз жарық болды. Сіз не істедіңіз? Шайнегіңізді қойдыңыз, тамағыңызды таңғы асыңызды жасаңыз, яғни не істедіңіз? Энергияңызды қолдандыңыз. Ал енді ойлаңызшы, күн атты, таң атты. Егер сіз ана светіңізді, жарығыңызды өшірмесеңіз, сол энергия құр босқа бос не істейді? Сарп етеді, ысырап жасалынады. Сіз оны барып өшірмесеңіз, сіз не істейсіз? Ақшаңызды, ертең ол энергияңыздың жұмсаған тоғыңызға ақшаңызды ертең төлейсіз ол ақшасын. Не болды? Сіз құр бостан бос жанып тұрған лампочкаға, мына жақта күн жарық, бірақ сіз свет қосып қойғансыз. Құр бостан бос жанып тұр. Не істеді? Сіздің ақшаңыз кетіп жатыр. Ысырапқа бардыңыз. Көрдіңіз бе? Не болды? Сіз таңертең жуынып жатсыз, тісіңізді тісіп жатсыз, мысалы. Суды ағызып қойдыңыз да тұрсыз, тісіңізді тісіп. 3 минут тісіп жатсыз, мысалы. Су шырылдап ағып жатыр ана жерде. Не істеп жатсыз? Ысырап етіп жатсыз. Көрдіңіз бе? Энергия деген осылай, құрметті. Тура солай. Сізге энергия келеді, энергия. Сіз не істейсіз? Ысырап етесіз. Сол біріншіден энергияңызды ысырап ететін жаман әдеттеріңізден арылыңыз. Ол қандай? Таңертең тұрдыңыз, ең энергияңызды көп ысырап ететін нәрсе жаман ой, құрметті. Плохие мысли, негативные мысли, жаман ойлар. Таңертең тұрдыңыз, мысалы, алдыңызда кеше маған бәленше бүйтіп еді, ой, ол сондай жексұрын, өзіңізбен ойлап жатсыз. Кетті энергия, сарп етіліп жатыр. Ешқандай одан пайда сізге түсіп жатқан жоқ. Құр энергияңызды сарп етіп жатсыз, жұмсап жатсыз. Кетіп жатыр, ағып жатыр энергия. Мен айтқандағындай, тісіңізді тісіп жатсыз, су ағып жатыр, кетті, литрмен ағып жатыр, далаға кетіп жатыр су. Тура сол сияқты, таңертең жаман оймен бастадыңыз ба таңыңызды? Бітті, кеттіңіз. Уже 100 киловаттың 30 киловатты кетті уже. Әлі күн басталған жоқ, сіз әлі жұмыс істеген жоқсыз, ешқандай әрекет еткен жоқсыз, міне 30 киловатт уже кетті. Жоқ, жаман ой, негатив оймен кетті уже. Көрдіңіз бе? Одан кейін екінші нәрсе. Таңғы асыңызда
Жаңа мен айтатын нәрсе, мусорный еда, керексіз тамақтар жесеңіз, шылым шексеңіз, сонда жаман денсаулығыңызға зиян тигізетін нәрселер. Ол екінші нәрсе, энергияңызды ысырап ететін, далаға кетіретін нәрсе. Таң атпай қарныңызды тойдырып жеп алсаңыз, таң атпай барып шылым шексеңіз, арақ ішсеңіз, міне энергияңыз кетті. 100 киловаттың бір 40 киловатты ғана қалды, бітті, түк жоқ. Көрдіңіздер ме? Одан кейін жаңа қалған 40 киловатты не істейсіз? Міне жұмыс басталады, жолда келе жатасыз, біреу сізді подрезать етеді машинамен, сонымен ұрысасыз. Көрдіңіз бе? Уже ой емес, жаман сөз айту арқылы не істейсіз? Энергияңыз сарп етесіз, далаға ысырап ете бастайсыз. Кетіп жатыр энергия. Анаумен ұрыстыңыз, анаған бір жаман сөз айттыңыз, балаңызға ұрыстыңыз, анаған ұрыстыңыз, бітті. Міне 40-тан 20 киловатт қалды, бітті, түк қалған жоқ. Соңген барасыз да, жұмысқа келген кезде уже жұмыс істеуге шама жоқ, біреуге мотивация берейін десең, мотивацияға күш-қуат жоқ, анау жоқ, мынау жоқ, бітсіп, шаршап, шалдығып отырасыз уже. Одан сізден энергия қайдан келсін? Қайдан сіз сахнаға шығып, бұл энергия толы, біреуге қалай энергия бересіз? Жоқ өйткені сізде. Сіз таң атпай бәрін сарп еттіңіз. Өсекпен, ұрыспен, керіспен, жаман оймен, өсекпен біттіңіз. Бардыңыз үшін шылым шектіңіз, арақ іштіңіз, бардыңыз бір жаман тамақтарды ішіп алдыңыз. Өйткені неге? Ол таң атпай сіз асқазаныңызды мусорный еда мен толтырып алсаңыз, бітті. Онда қорыту үшін асқазаныңыз не істейді? Энергия жұмсайды. Ол міне сарп ету мәселесі. Ал енді ойлаңыздаршы, мен сіздерге айтармын. Энергияның бір уақыттан бір айырмашылығы, уақыт, время. Время, уақыт сіздің контроліңізде емес. Сіз оны жаңарта алмайсыз, толтыра алмайсыз, жақсарта алмайсыз. Ол кете береді, тоқтамай кетіп жатыр. Сіз оны басқара алмайсыз, былай қарасаңыз. Ал энергияның бір айырмашылығы, құрметті партнерлар, ол сіздің қолыңызда, сіз оны басқара аласыз. Жаңағы мысалы ойлаңызшы, жаман ойламасаңыз, өсек айтпасаңыз, біреумен ұрыспасаңыз, негатив жасамасаңыз, жаман тамақ ішпесеңіз, не болды? Сіз 50%, жаңағы сіздің 50 киловаттыңызды не істейсіз? Үнемдеп қаласыз. Үнемдеп қаласыз. Көрдіңіз бе? Ал уақытта ондай сізде опция берілмеген. Ол аяусыз кете береді, ағып. Отырсаңыз да кетеді, жұмыс істесеңіз де кетеді, ұйықтасаңыз да тоқтаусыз кете береді уақыт. Сіз басқара алмайсыз. Оны толықтыра алмайсыз, тоқтата алмайсыз, ештеңе жасай алмайсыз. Энергияда ол сіздің басқаруыңызда. Көрдіңіз бе? Айырмашылық осында. Энергияны не істейсіз? Сіз үнемдей аласыз, оны толықтыра аласыз, және тиімді қолдана аласыз. Және үлкен бір ерекшелігі бар энергияның, құрметті партнерлар. Энергияны сіз өте тиімді қолдансаңыз, оның көбейетін, артатын және басқаларға беру арқылы не істейсіз? Толықтыра аласыз. Өзіңіз де басқа біреуден энергия ала аласыз, басқа біреуге де бере аласыз. Уақытта ондай опция жоқ сізде. Көрдіңіз бе? Энергия деген осы, құрметті партнерлар. Ал енді энергияны қайдан толықтыра аламыз? Бір, таңертең тұрғанда аффирмация жасасаңыз, жақсы ой жасасаңыз, намазыңыз болса, намазыңызды оқысаңыз, дұғаңызды жасасаңыз, визуализация, аффирмация жасасаңыз. Міне, дневник, дәптер алып, күнделікті жақсы ойларыңызды, шүкіршілігіңізді жасасаңыз, міне сізге энергия. Мен неге оны қылқылдап айта беремін? Істеңіздер, жасаңыздар. Күнделікпен бірнеше күнде. Менде міне 4 дәптер күнде жүреді менде. Қасында. Ешқайда тастамайды. Мені таңғалады көп адамдар. Сен мына рюкзагыңда не бар дейді. Мен мына рюкзагымды көрген шығарсыз, мені көргендер біледі. Менің рюкзагым жүреді. Міне, құрметті партнерлар, міне менде күнде 4 дәптер қасында.
Мен бұны үйге де апарам, офисте тастап кетпеймін мен. Мына 4 дәптерім, міне. 4 дәптерім менде әрдайым қасымда. Мен Алматыға барсам да қасымда, офиске мен күнде таңертең әкелем, күнде кешке үйіме алып барамын. Өйткені мен бұларды жазам, толтырам, оқим. Көрдіңіздер ме? Бұл маған энергия береді, күш-қуат береді. Шүкіршілігімді жазам, аффирмациямды жазам. Сол кезде маған энергия толады. Енді энергия толудың тағы қандай жолы бар, иә? Екіншісі бұл әрине физ нагрузка. Яғни таңертең тұрып жаттығу жасасаңыздар, бір далаға шығып прогулкаға шықсаңыздар, күнделікті бір 10 мың шаққа дейін, жарайды 10 мың болмашы, бір 5 мың шақ, 5 мың қадам жасаңыздаршы, ол да сізге энергия береді, күш-қуат береді, толады. Уақытында жатыңызшы, 11-де ұйықтап, таңғы 5-те 6-та тұрыңыздаршы. Таңертең как огурчик, орысша айтқанда, таңертең энергияға толы күш-қуат. Мен күнде 5-те тұрып, 11-12-де жататын адам. Мен күнде 5-6 сағаттан көп ұйықтамаймын. Естеріңізде болсын. 8 сағаттан көп ұйықтадыңыз ба, бітті. Энергияңыз таусылады. Өйткені артық шамадан тыс ұйқы энергияңызды сарп етеді, жұмсайды. Уақытысымен ұйықтау керек. Міне, дұрыс ұйқы да энергияның источнигі, қайнар бұлағы. Уақытысымен ұйықтап, уақытысымен жатып, демалу керек. Мен көп байқаймын, чаттарды қарап отырам, түнгі 1-де, 2-де жазып жатады. Не істеп отырсыздар түнгі 2-де? Түнгі 2-де не бітпейтін шаруа? Құрметті партнерлар. Не бітпейтін түнгі 2-де шаруа? Күндіз неге бітірмейсіздер сол шаруаны? Неге түнгі 2-де бітіресіздер соны? Түнгі 2-де ұйықтаңыздар. Энергия, келесі күнге энергия толтырыңыздар. Мына сіздің денсаулығыңыз, аманатыңыз, ол демалу керек. Восстановление, қалпына келу керек. Күні бойы жүгірдіңіз, тамақ іштіңіз, анау болды, мынау болды, түнде демалуыңыз керексіз. Алла тағала ұйқы мәселесі неге түнде ұйықтаңдар деген. Бірақ ерте тұру керек. Таңғы 5-те, 6-да уже аяқта тұруыңыз керексіз. 9-10-ға дейін ұйықтау деген нағыз жалқаудың ісі. 9-10-ға дейін ұйықтайтын араларыңызда болса, міне өзіңізге, мына жеріңізге, маңдайыңызға жазып қойыңыз. Мен жалқаумын, мен маубаспын деп өзіңізге, мына жеріңізге жазып қойыңыз болады. Маубас дегенді білесіз ғой, қазақша сондай бір ауыз сөз бар. Ұйқыны жақсы көретін, жалқау, мысық сияқты. Сондықтан да бұны өздеріңізге алыңыздар. Түнгі 2-де ұйықтаңыздар, таңғы 6-да уже аяқта жүріңіздер. Ол сізге энергия береді, күш-қуат береді. Жаңа айттым ғой, дұрыс тамақтану, уақытысымен ұйықтау, физ нагрузка, жаттығу жасаңыздар таңертең. Таңертең тұрып жаттығу жасаңыз. Не болмаса далаға шығып, серуендеп қайтыңыз, таза ауа жұтып қайтыңыз. Ол сізге энергия береді. Міне, қараңыздаршы. Енді қарашы, мен айтқан нәрселердің бәрі ақша сұрай ма? Ол ақылы ма? Жоқ, тегін. Бәрі тегін. Ерте тұру, ерте жату тегін. Дұрыс тамақтану, аз тамақтану, уақытысымен тамақтану тегін. Ешкім ақша сұрамайды ол үшін сізге. Таңертең міне күн шуағы әдемі болып тұр. Далаға шығып күнде таңертең бір жарты сағат серуендеп беріңізші. Тегін, ешкім сізден соны ақша сұрамайды. Кешке жатардың алдында тағы бір серуендеп қайтыңыз, бір жарты сағат. Таза ауа жұтып қайтыңыз, бір 2000-3000 шақ жасап қайтыңыз. Тегін. Тегін бәрі. Аффирмация жасау, мынандай дәптер жүргізу, жазу, ойыңды жақсы ойлау тегін ба? Тегін. Өсектемеу тегін ба? Тегін. Бәрі тегін. Алла тағала бәрін беріп қойып отыр. Соны істеңіздерші, энергияңыз артады, күш-қуатқа ие боласыз. Энергичный боласыз. Жоқ, біз не істейміз? 3-ке дейін өсектейміз, күнде ұрсамыз, негатив айтамыз, бәрімен ұрсамыз. Соңғы барамыз да, обед уақытында ішпейміз да, 4-тің кезінде барамыз да, ішімізді толтырып алып, жеп аламыз, түнгі 12-де тамақ ішеміз, одан кейін барып. Бәрін бұзамыз да, әдетін бәрін бұзамыз. Сондықтан да, құрметті партнерлар,
энергияны басқара білу, жаңа айттым ғой, уақыт басқарудан үлкен айырмашылығы бар. Ол цикличный, қайталау. Яғни сіз өзіңізге әдет қалыптастыру арқылы басқарылатын нәрсе. Ол жаңағыдай уақыттан өзгеше оны қайтадан толтыруға болады. Оны көбейтуге болады. Оны да ысырап етуге де болады. Оның бәрі қалпына келтіру өте оңай, өте жеңіл және тегін. Тегін ақша сұрамайды. Өзіңіздің қолыңызда ол. Өзіңіз басқара аласыз оны. Көрдіңіздер ме? Айырмашылық осында. Өйткені қанша жерден де уақытыңыз болсыншы, бүйтіп отырсаңыз, шаршап, көзіңіздің бәрі бітіп кеткен, қарныңыз шығып кеткен, ұқылеп, ақылеп жүрсеңіз, сізге энергияңызға ешкім келмейді, құрметті партнерлар. Сіздің түріңізге қарайды, шаршаған, әбіршіп кеткен түріңізге қарайды, қойшы мынаны дейді. Барғың келмейді бұндай адаммен. Аузыңыз толған негатив болса, кім көрінгенмен ұрса берсеңіз, өзіңіз қабағыңыз түйіп жүре берсе, өзіңіз денсаулығыңызды күтпеген болсаңыз, кім келеді сізге? Кім сізге партнер болып келеді? Сондай адамға партнер кім болғысы келеді? Айтыңызшы. Мен мысалы лично ондай адамға бармаймын. Әбіршіп кеткен, шаршап кеткен, бәрімен ұрса беретін, бір аузынан бір жақсы сөз шықпайтын адамның артынан кім барады? Ешкім де бармайды, құрметті партнерлар. Барлығы өз қолдарыңызда. Соны істеңіздер. Энергия дегеніміз осы. Ал енді ойлаңыздаршы, сіз осы энергияңызбен сахнаға шықсаңыз, зумдарға шықсаңыз, партнерларыңызға мотивация қайдан бересіз? Ішкі энергияңыз таусылған болса, көзіңіздің жанары бүйтіп өшіп тұрса, өзіңіз физически, энергияңыз көп түрі бар ғой. Рухани, физически да, физикалық энергия бар, көп түрі бар да, оны келесі сабақтарда айтамын, көп түрі бар. Оның бәрін қалпына келтіру керек. Ол келмесе, сахнаға шыға алмасаңыз, кешкі зумдарда бүйтіп шаршап, деп аузыңыздағы сөзді айта алмай отырсаңыз, кім келеді сізге? Қай командаңыздағы адам сізде мотивация алады? Қалай жұмыс істейді ол, егер сіз өзіңіз шаршап, шалдығып жүрсеңіз, әбіржіген түріңізбен кімге мотивация бересіз? Көрдіңіз бе? Сондықтан да құрметті ойбай, уақыт болып қапты ғой кішкене. Менде біраз от болып кішкене уақытқа қарамай қаппыз. Енді құрметті партнерлар, энергия тақырыбы өте ауқымды. Расында да өте ауқымды. Айта берсек көп ол. Бір апта айтуға болады ол туралы. Сондықтан да құрметті партнерлар, құрметті лидерлар, энергия басқару үшін оның бәрі өз қолдарыңызда. Мен әрдайым айтамын, өміріңіз өз қолыңызда. Шешім қабылдаңызда, өміріңізді өзгертіңіз, өміріңізді өз қолыңызға алыңызда, істеңіз. Бітті. Басқа жол жоқ бұның. Басқа жол жоқ. Уақытыңызды да, энергияңызды өзіңіз басқарасыз. Сондықтан да барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Анонс, құрметті партнерлар, әдеттегідей, кеше байқаған болсаңыздар, мен бір анонс жібергем. Біріншісі ол, тағы да бір еске сала кетейін, 19 қараша Астана қаласында біздің екінші событие өтеді, үлкен іс-шарамыз өтеді. Сол іс-шарада екі жаңа өнім стартын алады. Одан бөлек бізде гала-ужин өтеді, әдеттегідей. Гала-ужин дегеніміз не? Сол іс-шара өткеннен кейін компаниямыздың басшылары, топ лидерлары және өнімді жасаған өнім өндірушілермен кездесіп, солармен бір отырып, узкий круг дейміз ғой. Солармен гала-ужин өткізеді біз әдеттегідей. Өткен іс-шарада бізде белгілі бір бизнес статустан жоғары және квалификация жатқан лидерларға ғана доступ берген болатынбыз. Қазіргі таңда басқа лидерлардың сұранысы бойынша бұл жолы біз кез келген лидер, менеджер жапқан, минимум менеджер жапқан, байқаған болсаңыздар, 3 шарты бар. Біріншісі, бұл компанияның партнері болу керек. Екіншісі, кем дегенде менеджер деген статусты жапқан болу керек.
одан жоғары және. Үшіншісі 22 000 теңге құны, иә, сол үлкен мықты ресторанда өтеді. 90-ға жуық адам болады, максимум 90 адам, одан көп болмайды. Енді көреміз, енді қанша адам қатысады, қатыспайды. Узкий круг, сол жерде не істейміз? Біріншіден, Явер Мусаевичтен мықты обучение аласыздар. Өндірушілерге сұрақ қоя аласыздар, мықты лайфхактар болады. Стратегия, компанияның болашағы туралы жақсы мағлұмат аласыздар. Және одан бөлек бір жақсы атмосфера болады. Топ лидерлермен тікелей танысасыздар. Бір жақсылап тұрып, бір демаламыз, билейміз. Сондықтан да құрметті партнерлар, анонста көргендеріңіздей қазірден бастап сол гала ужинға қатысам дегендеріңіз болса, міндетті түрде 22 000 теңгеңіз ақшаңызды төлеп, тіркеліп, аты жөніңізді хабарлап жазып қойсаңыздар өте орынды болады. Осымен бүгінгі таңғы жаттығуымыз тамам, құрметті партнерлар. Міндетті түрде запись болады, сақтап қоямыз. Барлығыңыз салам. Құрметті партнерлар, сәрсенбінің сәтті күні барлығыңызға сәтті болсын. Қош, саламатта болыңыздар. Инстаграм, Телеграм.